Мусор тастаған ерунда түсіп кетеді екен ғой. Иә, отырып кетеді, қарасайшы. Отырып бетін жауып кетеді. Қоймыз ғой, ұрыспақ бәле қаламыз ғой қазір, ойбой. Ұрыссаң бәле қаласың халықпен. Айқай шығарады. Иә, жаңадан келген бастықтың. Болды, сіз қайта беріңіз, жинамай қойыңыз. Жоқ, мен бассейн алып жинап еді, жинап. Оны қарасаңшы, қазір отырып-отырып шашып кеткен уже. 5-10 минуттың ішінде. Андай пакеттерін бәрін тастап кетеді, отырып-отырып. Сонда әке-шешелер қадағаламай ма, или әке-шешелер өздері де тастай ма? Әке-шешелердің өздері ана бас жаққа барсаң вообще ғой. Отырған жерлеріне тастап кетеді өстіп. Ішіп жеп арбуз бар ма? Лист та тастап кетеді. Жалдаған құлдар бар. Бар ғой, біз бірдеңке десек, айлық істеп отырсың, айлыққа жұмыс істеп жатсың ғой дейді. Ал деді. Бопты дейміз. Былай жоқ қой, жұмыс қой дейміз да. Айлыққа жұмыс істеп отырмыз ғой дейміз, рас қой енді. Жоқ, енді расына рас, бірақ бір айлыққа премия қосып бермейді ғой, дұрыс па? Премия бір анда тазиктерде, бірдеңкелерде береді. Жоқ, мақұл ғой, ол өкімет береді сіздерге. Өкімет береді. Ал тастаған мусорға мысалы, Жоқ, жоқ. Апай, мен тастап қойдым, кешіріңіз, мынаны алыңызшы, бір 1000 теңгеңізді. Кетеді. Әңгіме айтып па? Ой, әңгіме айтады, сен айлыққа істеп отырсың ба, істе дейді. Ол ұрыспаймыз ғой, сол үстіне алып жүрсек. Біздің жұмысымыз ғой. Біздің жұмысымыз. Өздерінің аналарың дәл осылай, көтінен жүр, дәл осылай қоқыс терсе, қалай боласыздар? Сәл ұят деген қалу керек қой, мынаны қарасаңыз. Мынау свежий мусор ғой негізі, азанда ғана тазалаған шығарсыздар. Әр 15 минут сайын айналамын ғой мен. Азанда сағат 6-7-де келеміз, киінеміз, 9-да жұмысқа шығамыз. Әр мусорды тереміз, тазалаймыз, сыпырамыз. Сосын барып келеміз да 10-15 минут отырамыз. Тек айналып келе береміз. Жоқ, круг-круг бөліп-бөліп берген әр шекара өзімізге да. О, бассейнге де менге, ары қарай бір қыз Сонымен әріміз айналып жүре береміз. Айналып жүре береміз. Алтыға дейін өйстіп айналып келе береміз. Қазір отырады, қазір 5 минуттан кейін келсең қайтадан тастайды. Қайтадан тастайды. Мен кішкентай ғана қаражатым бар да, қараңызшы апай, қараңыз. Кішкентай ғана қаражатым. Бұл енді шамам жеткенше апай ше. Алыңызшы, мына жерде. Жоқ, алыңыз апай, маңыз, алыңыз. Алыңыз, алыңыз. Ой, мен ол жұмысым Апай, бұл менің. жоқ, ол түсінікті ғой, ол жұмысыңыз, жұмысыңызбен. Бұл сізге подарка әшейін. Хайуандар бар да, бана мусор тасталып жатқандарға ше, сол хайуандарға айтарым бар да. Соны сіз де жеткіздіңіз, мен де жеткізейін дегенмін ғой. Ой, бұндай болса ана жаққа бас жаққа баруымыз керек еді. Енді Вообще о жақта. Енді мақұлда мусор тастаған ерунда, мусор тастаған түсіп кететінін айтамын да. Иә, түсіп кетеді. Оны бұл тазалаймыз оны. Оны еш бәрі көріп жүр ғой. Бұл халық та біледі Қошқар ата қандай екенін. Біз әулиелі жер деп бәрін тазалаймыз. Олар отырады да тышып, ішіп кететіндер бар ғой. Шынымен айтайын, шын ниетіммен халықтың атынан сіздерден кешірім сұраймыз бірінші, екіншіден сізге рахмет айтамыз. Алланың нұры жаусын, бақытты болыңыз. Саған да нұр Иә, жаусын, апай. жұмысын алға баса берсін, Иә, рахмет. бақытты болыңыз апай. Аман болыңыз.